Саламатсыздар ма, құрметті оқушылар. Бүгін сіздермен екінші ретті дифференциалдық теңдеулерді шешуді үйренеміз. Жалпы екінші рет дифференциалдық теңдеулерді үш жағдайда қарастырсақ болады. Бірінші жағдай дискриминант нөлге тең болған кезде, дискриминант нөлден үлкен болған кезде және дискриминант нөлден кіші болған кезде. Бірінші дискриминант нөлге тең болып қалса қалай шешеміз? Яғни мына берілген екінші ретті дифференциалдық теңдеу, яғни 2^3 ол екінші ретті деп аталады. Енді осыны біз былай жазып аламыз. Бұл енді өздеріңіз біліп тұрғандарыңыздай квадрат теңдеуге келді. Енді осы жерден виет арқылы болмаса дискриминант арқылы түбірлерін табасыздар. Дискриминант формуласын бәріміз білеміз. Осы жерден y1, яғни бір ғана жауап болады бұл жерде. Өйткені өзара тең жауап шығады y1, y2 бізде. Сол үшін k мұнда бірге k-ның мәні бір ғана шешім болады. Енді осы жерден түбірін табатын болса 3 болады. Сонда k тең 3 екен. K мұнда 3-ке тең болады екен. K дегеніміз мына түбірді айтып тұрмыз. Енді осы табылған k-ның мәнін мына жердегі формулаға қоямыз. Бұл нақты формула. y-тен s1 көбейтілген x қосылған s2 e көбейтілген e-нің k деген орнына біз 3-ті қоямыз. 3 көбейтілген x. Міне шешімі шықты. Мына берілген теңдеудің несі екен? Жауабы екен. Жауабы. Енді екінші жағдайды қарастырамыз. Екінші жағдайда дискриминант нөлден үлкен шыққан кезде не істейміз? y² + 4y - 12 = 0. Енді дискриминант нөлден үлкен болса, қас көреміз. 16 + 48 = 64 шығады. Енді түбірлерін табатын болсақ, y² - 2 болады, -4 + 8. -8 64-тен 8 шығады. Енді біз бірінші минус жағдайды алсақ, -12 - 12-ні 2-ге бөлсек, -6 плюс жағдайды алатын болсақ, азайтылады, 4-4-ке 2-ге бөлсек 2 болады. Сонда k1 дегеніміз мындайға. K1 дегеніміз онда -6 бірінші түбір, ал k2 дегеніміз 2-ні береді. Енді осы табылған k1 k2-нің мәнін мына жердегі формулаға қоямыз. Бұл дифференциалдық теңдеудің шешімін табуда қолданылатын дайын формула балалар. S1 көбейтілген e-нің k деген орнына -6 қоямыз. X тұрады. Қосылған S2 көбейтілген e k орнына 2-ні қоямыз. Көбейтілген x. Міне бұл дифференциалдық теңдеудің шешімі. Шешімі міне. Осылай қоршап қойдым сіздерге түсінікті болу үшін. Яғни сіздер бұл жерде дискриминантты білсеңіздер, сондай-ақ мына формуланы білсеңіздер ешқандай қиындық жоқ. Енді дискриминант нөлден кіші болған жағдайда көрсетейін. Яғни нөлден кіші болса, біз бұрын шешім жоқ деп тастап кететін едік қой 8 сыныпта. Ал енді нөлден кіші болған кезде ол комплекс сандар жиынында түбірлері анықталады екен. Соны көрейік. Ол кезде біз мына формуланы қолданамыз. Бұл формула керек болады. Сол үшін жазылып тұр. Енді ары қарай былай жазып аламыз. y² - 2y + 10 = 0. Енді дискриминант арқылы түбірін табатын болса 4 - 40 болады. Бұл жерде азайтқан кезде -36 болады. Енді осы бірден мен түбірін шығарайыншы дискриминант. -36 деген сөз ол 36 көбейтілген -1-ді береді. Дұрыс па балалар? Ал енді -1 дегеніміз ол i² береді. Енді оны ері жазып қойған міне. i² дегеніміз ол -1-ді береді. Сонда мына жердегі -1-ні орнына мен i² қойсам, ол түбірмен қысқарады да i-ның өзі қалады. Сонда 36-тан жаза салайын түсінікті болу үшін 36 көбейтілген i². Енді мына 36-тан түбірден 6 шығады, мына квадратпен түбір қысқарады, сонда i-ның өзі қалады. 6i болады екен. Иә? Енді түбірлерін табамыз. y² - y2-ні табатын болсам, 2 + -6i, одан кейін енді осы жерден ортақ көбейткіші жақшаның сыртына шығарып жіберем. 2-ні шығарып жіберейін. Сол кезде 1 + -3i қалады, иә? 3i. Енді мына жерде 2 мен 2 қысқарады да, нәтижесінде 1 + -3i қалады екен. Енді бізге жаңа алдыңғы есептерде k1 k2 керек еді ғой. Енді бұл жерде көріп тұрғандарыңыздай бізде k1 k2 болмайды. Оның орнына нақты бөлік және жорамал бөлік болады. Нақты бөлік дегеніміз мына 1-ді біз нақты бөлік деп атаймыз. Яғни ол альфаның орнында тұрады, ал i-дің алдында тұрған 3 деген сан ол жорамал бөлік. Жорамал бөлік ол веттаның орнында тұр. Түсінікті ма балалар?
Енді осы мәр жасып қойын түсінікті болу үшін ай дегеніміз ол бізде 1-ге тең, ал вета дегеніміз ол 3-ке тең. Мәр таңба жорама бөліктің алдында плюс минус деген таңбаға қарамаймыз. 3 па, сол 3-ті аламыз болды. Ал егер нақты бөліктің алдында минус 1 тұрса, онда минус 1-ді алады едік. Енді мына шешімін жазатын кезде былай істейміз. E-нің альфа деген орнына 1-ді қоямын. Жазайын, ұзын жолмен түсінікті болу үшін 0 көбейтілген косинус беттаның орнына 3-ті қоямын. 3x қосылған с2 көбейтілген синус 3x. Міне жауабы шықты. Мына жерде 1-ді жазбасақ та болады, иә? Жауабы осылай тұрады. Жауабы неге бағлы? Бұл дифференциалдық теңдеудің жауабы міне осы түрде беріледі екен. Енді осы комплекс сандар жиынында табуға болатын дифференциалдық теңдеулерді тағы да бірінші шешіп көрейік. Ол үшін мына мысалға қараймыз. Былай жазып аламыз. Y квадрат плюс 6Y плюс 45 тең 0. Дискриминант арқылы табайық. 36 минус 180. 180-нен 36-ны азайтсақ минус 144 шығады. Енді Y1 мен Y2-ні табатын болсақ, 2 минус 6 плюс минус минус 144 дейді. Жаңа 144-тен минус болған кезде қалай түбір шығарады едік? Бізде i квадрат дегеніміз ол минус 1-ге тең. Ал мына жерде 144-ті былай жазсақ бола ма? 144 көбейтілген минус 1 деп жазсақ, ол бәрі минус 144-ті береді ғой. Ал минус 1 дегеніміз ол i квадратқа тең. Сонда мына жерде минус 6 плюс минус i квадратты қойсақ, 144-тен түбірден 12 шығады. Ал i квадраттың i квадраты қысқарады да түбірмен, сонда i-дің өзі қалады. Енді ары қарай мына жерден біз 2. Мына жерде не шығар жүрміз? 6-ны шығар жүрсек, жоқ, 2-ні шығар жүреге, 2-ні шығар жүреге, мына 2-мен қысқарып кету үшін. Сонда минус 3 плюс минус 6 i астында 2 тұрады. Не үшін 2-ні шығарым? Өйткені мына бөлшектің бөлімді 2-мен қысқарып кету керек, иә? Комплекс сан түрінде жазуымыз керек. Комплекс сан түрінде жазу деген сөз міне осылай жазылады. Бұл жерде минус 3 дегеніміз нақты бөлігі, яғни альфамыз, ал жорамал бөлік дегеніміз ол 6-ға тең. Мына мен жазамын. Нақты бөлік бізде минус 3-ке тең, ал жорамал бөлік, яғни жорамал бөлік дегеніміз ол айдың алдында тұрған сан. Бұл 6-ға тең, ол ветта бізде. Бізде альфа мен бетта керек қой. Енді формуланы қолданып жауабын жазамыз. E көбейтілген альфаның орнына минус 3-ті қоямыз. Көбейтілген тік жақша 0 косинус беттаның орнына 6-ны қоямыз. Қосылған с2 көбейтілген синус 6x. Мінекей бұл есептің шешімі міне осылай жазылады екен. Бұл жауабы. Ал енді құрметті оқушылар, бұл бүгін біз екінші ретті дифференциалдық теңдеулерді шешуді үйрендік. Одан алдында бізде бір сабақ салынған кеше. Осы дифференциалдық теңдеулердің жалпы шешімін, дербес шешімін табудың жолдарын, әдістерін түсіндірген сабағым бар. Соны көріп шықсаңыздар болады. Жалпы бұл дифференциалдық теңдеулерді салудағы мақсат нағыз ұбытыда, сондай ақ наурыз ұбытыда кездесіп жатыр екен. Сондай ақ біз 4-90-да 11-ші сыныпта жаратылыс бағытта осы дифференциалдық теңдеулерді 1.90 бойында өтетін боламыз. Жалпы бүгінгі сабақ түсінікті болса, лайк қойып, арнаның дамуына үлес қосып, тіркеліп қойсаңыздар болады. Баршаңызға сәттілік тілей отырып, ұбытыда сабақты аяқтаймын. Сау болыңыздар.